أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. Жақсы менен дос болсаң, жетесің мұратқа. Жаман менен дос болсаң, қаласың ұятқа, дейді атам қазақ. Жақсының күніге бір үйі көбейеді, жаманның күніге бір үйі кемейеді демекші. Сансызбай ұстазымыздың, Алла разы болсын, мақтау мадақ бір Аллаға лайықты дегенмен жақсының жақсын айт дейді. Осы Қазақстан өңірінде қаншама жерлерде үйлері көп. Қазақ айтқандай, жақсының күніге бір үйі көбейеді демекші. Сонау Ақтөбеден келіп отырған осындағы бауырларымыз, Нұрбол бауырларымыз бастаған бауырларымызға мынауын таяғымызды ұсынайық. Міне сіздерге де қошемет. Бисмилла. Алхамдулиллахи Раббил аламин. Ас-салату ва-саламу аля расулил карим. Аллахумма салли аля сайдина Мухаммад. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Құрметті жиылған қауым, Шухановтар әулеті және Сансызбай ұстазымыз. Мына анаңыздың соңы хайырлы болсын және Пердауси жұмақтан Алла Тағала орнын берсін деп тілейміз. Муса Калямулланың бір оқиғасы есіме түсіп отыр. Рұқсат болса, рұқсат болса сіздерге осыны баяндап берсем. Муса алейхиссаламға Алла Тағала сенің жұмақтық көршіңді көрсетейін бе деген. Сонда Муса алейхиссалам оны көргісі келеді. Алла Тағала оны бір орманның ішіндегі бір лашыққа жібереді. Ол лашыққа барса, аспалы бесікте анасын асырап отырған бір жігітті көреді. Сөйтіп анасына тамақ беріп болғаннан кейін, анасының суын беріп болғаннан кейін, әлгі анасы құлағына сыбырлап бір дұғалар айтады дейді. Мінекей осы сырды білейін деп Муса алейхиссалам жаңағы жігіттің шығып кетуін күтеді. Сөйтіп жігіт шыққаннан кейін анасымен оңаша қалғасынан анасынан барып сұрайды: сіз балаңызға не айттыңыз, дейді. Сонда анасы айтады: бұл балам мені асырады, мені бақты қақты, өзі аңаулап ырзығын жинап береді және мені мына аспалы бесікке іліп жоғары көтеріп қояды, бір саяндар шағып кетпесін, жылан шақпасын, аңдар зиян тигізбесін деп. Мен сол үшін әрдайым мені тамақтандырған сайын мен оған бата беремін, дейді. Алла Тағала сені жұмақта Мусамен көрші қылсын деп айтамын, дейді. Ол үшін осындай дұға қыламын, дейді. Сонда Муса алейхиссалам әлгі анаға айтқан екен: анашым, сіздің дұғаңызды Алла Тағала қабыл етті. Алла Тағала менің жәннаттық көршім деп сізді сілтеді, дейді. Сол үшін құрметті жамағат, бұл да мен де Сансызбай ұстазымыздың анасын әртүрлі жерлерге емдетуге, демалдыруға апарып жүргеніне өзім куә болып едім. Алла Тағала анаңыз сізге қандай дұға қылған болса, сол дұғасын Алла Тағала қабыл етсін иншалла. Біз Ақтөбе облысынан өкіл имамымыздың бастауымен келеміз деп ойлап едік, бірақ аяқ астынан өкіл имамымыз Әбдімүтәліп Дәуренбекұлы келе алмады. Ол бір үзірі шығып қалғандығын айтты. Олар да сіздерге сәлем айтты және келе алмаған имамдар бар. Ақтөбе облысы бойынша Шалқар ауданынан, Ақтөбе қаласынан, бүкіл облыс бойынша жамағаттарымыз да сіздерге қайғырып көңілін білдірді және дұғай-дұғай сәлемдері бар. Алла Тағала екі дүниенің бақытына, екі дүниенің абыройына келсін басаңызды. Уақыр дамана әлхамдулиллахи раббил алямин. Рахмет, Алла разы болсын. Сонау Жезқазғаннан келіп отыр екен міне. Жезқазғаннан құдасы, Қойшыбай құдасы да көңіл айтам деп келген екен. Міне аға, сізге де көңіліңізді, қыласыңыз білдіріңіз. Ассаламу алейкум. Қадірлі ағайын, ілік жігіттер, дос жарандар. Біз Жезқазғаннан уақытында жете алмадық. Құдағиымызды алыс сапарға шығарып салмау едік, ішінде болмау едік. Соған осы мына қарқын беріп жатқаннан кейін әдейі
arasında boğulup, okulu atkan duğağa əvmin deyip, qosluğa geldik. Barlıqtarınızğa, analarınızdın qayğısına ortaqtasıp, jatkan yerin jarıq toprağın torğağı olsın deyiniz. Rahmet ağa, müsafirdin tileği kabul demekşi, mine kançama müsafirler dua kılıp jatır. Osu Sansızbay'dın özünün bağırı, Sansızbay ağamızdın inisi, sonu Egipte de özü bilgen akılını aytkan Erke Bulan bağırımızdın, kazır Oñtüstük Kazakstan oblısında imamdık kizmette jür, bir neşe jerlerde imamdık kizmette bolgan, sol Erke Bulan bağırımızdın da akesi, osa Gülkan apamızdın közün görüp, dastarkanda sıbılgan eken, so Ibray ağamızda bir ıhlas iltifatımda aytam, osu Sansızbay bağırıma, osu otbasına, Kurban ağamızdın otbasına arnay iltifatını aytam deydi, bismillah. Assalamu aleykum, bugünkü mınau jıyılgan jamaat, şınında ol kisini men Sansızbay bağırımdı burundan bilsem de, ol kisini osu soñğı 2 jıldın kölöminde денсаулығына байланысты себептермен ем жүргіздік. Ал енді ол кісінің сабырлығы, ол кісінің көрегендігін айта кетуім керек. Мынау бауырларының қанша қызмет істеді. Мынау сіздер білесіздер, бұл фани дүниеде барлығымызға сынақтар көп келеді. Сол сынақтардың бірі жаңа денсаулыққа байланысты. Сондықтан кейде біз artık aytamız kiydi, oylanbay aytatın kezlerimizde bolat. Sonduktan mına ananın orna özleriniz aytıp otursuzlar erekşe barlık mına okulup atkan Kurandardın savabı savabı tiysin, sonun jengemizdin imanı salamat bolsun, jayı jannatta bolsun. Bir yerde 90'dan asqan ауылдың бір бие өзі осындай денсаулығына байланысты сырқаттанып жатқан кезде оған бір өзінің құрбылас досы келіп көңілін сұрайды. Сонда ол кісі өзі ол да көрген кісі болу керек, жаңағыдай сұрақ қояды. Дүниеде не алыс, не жақын, не тәтті деп. Сол кезде анау досы былай деп айтады. Дүниеде мынау аспан мен жер алыс. Дүниеде мынау ағайын жақын. Және бала тәтті деп айтады. Оған қоса жаңағы көрген кісі былай деп айтады. Ең алыс мынау білімді мен білімсіздің арасы. Ең жақын ажал жақын. Ең тәтті жан тәтті деп айтқан екен. Сондықтан Алланы естен шығармайық, Алланы әр уақытта айтып жүрейік, естен шығармау керек. Сондықтан барлығыңызға тілейтінім денсаулық, жеңгеміздің иманы саламат болсын. Рахмет. Рахмет аға. Періштелің әмініне әмінімізде сәйкес келсін. Міне қазір Қостанай облысынан да Қостанай жерінен де өкілдіктен сәлемін алып келген Ғалымжан бауырымызда отыр. Ғалымжан бауырымызда өзінің бір-екі ауыз ықыласын білдірем дейік. Әлхамдулиллахи роббил аламин. Уссалату уссаламу аля ашрафил мурсалин ва аттибахум илал ихсана иля яумиддин. Мына құрметті жиналған көпшілік жамағат, мұсылман қауым, бүгінгі осындағы барлықтарымыздың бас қосқанымызға үлкен себеп болып отқан мынау өзіміздің арамызда бірге өскен Сансызбай бауырымыздың бүгінгі осы анасының жоқтауын жоқтап сол Сансызбайға мынау қайғысына бір ортақ болып сол кісіге көңіл айтуға жиналдық. Әрине ұлық болған пайғамбарымыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва салям өзінің ұлық болған бір хадис шерифінде барша мұсылман қауымдарды бір екі нәрсеге шақырамын деді. Соның бірі шүкірлік қылу.
Allah'tın bergenine şükürlük kılu, jäne Allah'tın kaytadan alganına ol sabırlık kılu kereken. Min sonduktan osı Şakeng'nin bugünkü osunday kattı kaygısına Allah Tağala mine sabırlık berip, inşallah artı tek gana kuanış bolsun. Ärine adam balasının barlığı bu dünyaya konak. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bir hadisinde sendir bu ömürde barşa adam balası Müslüman bolsun, Müslüman bolmasın, barşa adam balasın ke'enneke sabili fili uburu tarih, yani sendir osu ömürde köşede ketip barajatkan bir jolaushi siyaktı bolındar degen. Әрине, өмір деген әр адамға әр түрлі болып келеді, тек қана Алла Тағала. Бақыт деген бір нәрсе, жақсы бала тәрбиелеп, Алла Тағаланың мәңгілік жұмаққа баруға, иншалла тек қана осы Сансызбай бауырымызға Алла Тағаладан міне сабырлық тіреп, анасының жәннетте болсын, мәңгілік жұмақта болсын деп міне иншалла тілек айтамыз. Сол үшін ғана біз осында дұғаға жиналдық. Allah Tağala niyetlerinizi kabul etsin inşallah. Amin. Rahmet galike, sizler de Kostanay elde mekenine ülken selamdı joldap barıñızdar. Ömürge keled adam kaytı üşin, Allah'a sansız şükür aytı üşin. Tanıñdı tapsırganda kara jerge, kasına birge jatar kaytı usın. Koştasar janım degen jarıñız da, aynalıp kaygısı men zarımızga. Өлгенде ол да саған дос болмайды, айтеуір серік болар барыңыз да. Балаң да еріп бармас, жырақ қалар, қолынан бар келгені жылап қалар, кезегі келген кезде келмес жақтан олдағы мәңгілікке тұрақта бар. Ажалдың кеткен кезде уысын да, досын да алып қалмас туысын да. Ешкімге имей кеткен ғазиз басың шірейді қара жердің қуысында. Сондағы сенгеніміз малымыз ба, олдағы жолай алмас маңымызға. Жоқ әлде өлген кезде тірек болар атақ, даңқ, тәжіңіз бен тағыңыз ба. Қараша келген кезде солған гүлдей араша болмас олар жанымызға. Шыққанда өмір дейтін жолыңыздан, осының бәрі үзіліп қолыңыздан, мыңғырған жылқы сиыр қойларыңыз, олар да еріп бармас соңыңыздан. Басыңнан өткен кезде заманыңыз, өшеді жарық көрер жанарыңыз, сол кезде сізбен бірге еріп барар жасаған тірлігінде амалыңыз. Аллаға деген берік иманыңыз, сол болар қалқаныңмен қамалыңыз. Бұл өмір, бұл өмір өте шығар көшемес бе? Түсбейік сондықтан да бос егеске, оқыған намазың мен оразаңыз Құдайдың бізге берген хош емес бе? Зекетің, барып келген қажылығың, жанашыр жолдастарың осы емес бе? Мал демес, байлық демес, туыс демес, пендеге иман мәңгі дос емес бе дейді ағайындар? Міне қараңыздар, атам қазақ мәдени тілде өлген адамды өлді демейді. Өлді деп Асқаттың иті өліпті, Талғаттың сиыры өліпті деп айтады. Өлген адамды өлді демейді. Қазақ адам дүниеден өтсе қайтыс болыпты дейді. Қайтыс болыпты деген астарлы мағынада нені айтып тұр, қайда қайтты? Мәңгілік Алланың құзырына қияметке шейін бола тұрған қабірге қайтты. Міне, құзырымыздан кетті. Енді қайтқан үйге не деп барамыз? Марқұм евралы болсын, марқұм долларлы болсын, марқұм жылқылы болсын, үйлі болсын деп барамыз ба? Жоқ, ағайындар, марқұм иманды болсын деп барамыз. Міне, сол иман турасында қаншама имамдар әңгіме айтты. Енді сол «Ла илаха илаллах» Мухаммаду Расулуллах иманның ең бірінші шарты осы емес па? Буниел ислам әләл хамс деді пайғамбарымыз сойсам. Ислам ол бес ұстымнан тұрады деді. Соның біріншісі ла илаха илаллах Мухаммаду Расулуллах. Осы жақын арада бір жігіт өлім аузында больницада жатқанда
аузына су тамызып отқан екен анасы. Соның қасына келіп, өзге бір жігітті жатқызған екен. Ол жігіттің де өмірден өтетін шағы ұзағы бес екен. Жаман аурумен ауырып келген екен. Сонда әлгі жігіттің басына келіп, «Кәне бауырым, күніге келіп, ла илаха илаллах, Мұхаммед расулла айтшы, ла илаха илаллах, Мұхаммед расулла айтшы, кімнің соңғы сөзі калима-и шахадат болса, ол жәннатта деген пайғамбарымыз сойсам деп, басына келіп айта берген екен. Әлгі жігіттің жаны үзіліп бара жатқанда, ла илаха илаллах, Мұхаммедур расул деп жан беріп кеткен екен. Сонда әлгі жігітті анасы құшақтап алып, өксіп-өксіп өкіріп жылаған екен. Сонда әлгі жігіт, анашым, жыламаңыз сіз, жыламаңыз, балаңыз жәннаты болды. Калиманы айтып кетті ғой, ла илаха илаллахты айтып кетті ғой. Жыламаңыз, жыламаңыз десе, мен баламның өлгеніне жылап жатқан жоқпын. Балам өмірінде сөйлемейтін мұлқау еді. Баламның соңғы сәттегі айтқан сөзін естіп, даусын естіп қуанып жап, жылап жатырым деген екен. Міне, құрметті әлеумет, бәлкі сайрап тұрған біздер ертең өлім саты келгенде калима шахадат тілімізге келеді ма, келмейді ма, бір Алла біледі. Міне бүгін сол калима-и шахадатты Алланың ұлық керемет шырын кітабы, шырын сөзі Құранды үйретіп жүрген қаншама имамдар жер-жерден келіп суы тілектер айтты. Бұл инші Алла құлақтарыңызға, алтын сырға, жүректеріңізге ғибрат болсын иншалла. Қаншама ұлды тәрбиелеп, қаншама қызды қай жерде жүрсем де осы ағаларымызды мақтан тұтамыз. Қазақстанымызда осындай біздің ағаларымыз бар деп мақтан тұтатын Абжаппар ағаларымызға құсаған кеңестің дәуірі құлап жатқан кезінде Рауза жеңішемізбен екеуі 150 балаға шейді оқытып, тамақты пісіріп, мынау теңге ауысады деп елдің бәрі басымен қайғы болып жатқанда бұл кісілер 150 баланы дайындады. Неге? Осы елді, осы отанды ұстап қалатын мұсылман, имани ислами, тілінде калимасы бар, бес уақыт намазы бар, момын мұсылмандар оразасы бар шықсыншы деп калиманы үйреткен соның бірі осы Сансызбай ұстазымыз еді. Әлі күнге шейін міне ендігі сөз кезегін осы ұстазымыз Абжаппар Шәкір Ишанұлы ағамызға берсек, бисмиллахиррахманиррахим. Әуду биллахи минаш-шайтаниррраджим. Бисмиллахиррахманиррахим. Әлхамдулиллах, әлхамдулиллахи раббил аламин. Вал ақибату лил муттақин. Вассалату вассалам аля сайидина ва набийина Мухаммадин ва алихи ва асхабихи аджмаин. Әмі бәд, ассаламу алейкум, ұрахматуллахи, ұбаракатух. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейху ассалам, бұны ал-Ислам ала хомсин, шахадат әлі айлахи илаллах, ва анна Мұхаммад ар-Расулуллах, ва иқам ас-салах, ва итай зака, ва хадж ал-байт, ва сауми рамадана. Яғни пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам ислам бес нәрсенің үстінде құрылды. Оның біріншісі ла илаха илаллах деді. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллам халықты 13 жыл ла илаха илаллахқа шақырды. Бірақ меккеліктер оны қабыл қылмады. Әбу Тәліптің алдына келіп, «Я Әбу Тәліп, ағаның баласы Мұхаммед тек жүрсін, оған билік керек болса билік береміз, байлық керек болса байлық береміз, ауру болса емдетейік, көркем қыздар болса көркем қыздар берейік, бірақ «Ла илаха илаллах» деген сөзді айтпасын» деді. Бұлар «Ла илаха илаллах» деген сөздің түркініндегі мағынаны арабтар түсінетін еді. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам кімде кім шын жүрекпен «Ла илаха илаллах» десе, ол жәннатқа кіреді деді. Қараңыздар, бұл өте үлкен сөз. Бұл өте үлкен сөздің түбінде жеті нәрсе жасырынып тұр. Оны арабтар білетін еді. Оның біріншісі Аллахқа сену. Ияка нәбуду ва ияка нәстаин. Саған ғана бас иеміз, саған ғана тағзым қыламыз, жалғыз сеннен ғана жәрдем сұраймыз деген
Аллахка гана сеним турды. Экинчи периштелерге иман келтиру. Периштелер бул нурдан болган. Ар бирибиздин эки ягымызда эки периште бар. Оң жагымыздагы периште жакшы амалдарды жазып турады. Бир жакшылыкка 10дан 700ге чейин. Ал сол жактагы периште жаман амалдарды жазып отурады. Бир күнө ис кылса пенде кешке чейин күтөдү, тәүбе кылса аны жазбайды. Егер күнә кылса бир күнәгә бир күнәне жазып куяды. Бүгүнгө менің Сансызбайдың Kıvatkan ihsanına kilit durganda köp nerse meni tolgandırdı. Anası kaytıs boğanda Mufti Hazret geldi. Keyingi ihsanında Kazakstan'dan kança kança ulamalar, imamlar geldi. Endi bugünkü sadakasında elhamdülillah Kazakstan'ın tükbir tükbirlerinin imamlar, ulamalar kevatır. Келемаган канча канчалары дуа тилектер кыватыр. Бунун барлыгы неден? Аллахка болган ата анасынын сенименен, ата анасынын периштелерге болган сенименен. Себеби адам өлдү дейди кой. Батырбек баурумуз өтө дурус айтты, имамдар дурус айтып атыр. Адам кайтты, кабырга кайтты. Kabrın içinde kanday ömür var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem cennet-i bahiyaya gelip assalamu aleyküm ey kabr yerleri. Sizler bizden burun kettinizdir. Biz sizlerden keyin baramız. Allah sizlerdi de bizlerdi de rahmetine alsın deyip dua kılatın edi. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Kabır, ol imandı bosa, beş vakit namazı bütün bosa, orazası, zeketi harcı bütün bosa, onun kabırı cennet bahçalarından bir bahşa deydi. Biz soğan tayarımız var, ölümlerimizde kütüb otur. Bolmasan şey, ol imansız bosa, Allah'ka Allah'tın peygamberine boyun sunmagan bosa, ol Tozak şükürlerinden bir şükür dedi. Allah budan başımızda asılasın. Mini indi kabırdın içinde adam jatır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem adam kaytkan vaktinde bir nersesi üzüledi de üç nersi barıp durat dedi. Sonun biri salık perzent dedi. Perzent ne kısa atanağa tiyedi? Neş salama? Медресе салама, жол салама, больница салама, жетим жесирлерди жебейди ма, кандай хайлы жумуш кылса, ата-анасына барып турады. Бир адам больницага жатса да, артынан эч ким келмесе кандай болады? Ол бакытты адам ба? Бир адам больницага түштү да, артынан 5 мезил адам келип тур, ол кандай болады? Менім салык перзент деген со, атам казак дуагой перзент деп жылап кетті. Дуагой перзент деген не екен? Дуагой перзент деген ол ата-ананың артынан 5 вақыт намазда дуа қып тұратын перзент екен. Алхамдулла, Гүлханам анамыз, Құрбан атамыз, алхамдулла, сол бұл кісілердей Kim ölse namaz bütün bolup, orazası bütün bolup, artında galım perzenti kalıp, kari, nemiresi kalıp ölötün bolsa, kaysı pendenin armanı var aytıñızdarşı. O ağayındar, baldarınızdı oktıñızdar. Baldarınızdı oktıñızdar, dinge oktıñızdar, imanlıkka oktıñızdar. Sizlerdin eki dünye jüzlerinizdi jarık kıladı. Міне Құрбан атамыз бен Гүлхан анамыздың Сансызбайды оқытқанын көздеріңізбен көріп тұрсыздар ғой.
Allah Subhanahu ve Teala bizge digeminde yıl verdi. Özümüzün yıl başımızı verdi. Medreselerimiz aşık, mescitlerimiz aşık. Bilip koyunuzlar, iman bulmasa, bilim bulmasa bu memleket turalmaydı. Bükül osunday ulan baytar yerimizi korkakandar, batır babalarımız, karakırı kavan baylar, kancağalı bugün baylar, bunların bar imandılar emes verdi. Sol imandılardı kim terbiyelerdi? Sol imandılardı sansız bay sıyaklı kalında terbiyelerdi. Allah Subhanahu ve Teala sözümüzün ahırında bir dua kılaykanı. Allahümme unsur man nasra İslam ve ayyit man eydad din ve hudul man hudal İslam ve kabit man adad din fansırna alal kavmle kafirin. O Rabbana Karim. Sansız bay min bağırlarının anasla kıgan sadakaların, ihsanların kabul kıl, muratların hasıl kıl Tanrım. Senin süyükte peygamberin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kim karib olsa, oğan amal kısa, tozakka alayıklı oğan on adamda urfaklarından, evletlerinin, utbasından cennet hep çıkadı, şafakatçı boğat degen Tanrım. So cahiyak karının öz bağırlarını, öz babalarını, mamalarını, urfaklarından on adamda şafakatçı boğatın karlardan kadın Tanrım. O Rabbana Karim, dünya halklarına hidayet ver. Muhammed ümmetlerine hidayet, Nusrat birdeki birlik ver. Bizim Kazakistan'a da hidayet ver. Birdeki birlik ver. Egemende elimizin enşesini büyük kıl, iman men büyük kıl, ındımak ben büyük kıl Tanrım. Elbasımızga, elbasındaki azamattarga, dinbasımızga, dinbasındaki azamattarga insaf ber, tavfik ber, hidayet ber, eki dünyanın jaksılığın ber. Halkımızda beş vakit namazda kayım, orada da sayım, İman İslam'da kayım kıl, sansız bay siyahtı ullarının köp kılığın, nasip kıldırgın Tanrım. Osu İhsan'a kegin, Gülhanım anamızga, dua kılığa kegin buna, bükül kulaklarının kadamlarına hasenatlar ver, üylerine bereketler ver, ahlay aldarına hidayet ver. Bərdine olsun, Gülhanım anamızdan yolun ver olsun dayı, ғалым ұл, қар немелер беруді әр бірімізге нәсіп қыл. Аллаху әкбар. Алла разы болсын, ұстаз. Міне енді сөз кезегі осы ұстазымыз Сансызбайға келеді. Ұстазымызға берердің алдында қазақ халқы, міне ұстаз, осыншама отырған халық сіздерді жылату үшін емес, жұбату үшін келіп отыр. Жұбатуға барған жаңа Абдіжаппар ағамыз айтты ғой. Үлкен батырлар осындай 5-6 Англияның сиятын, 5 Францияның сиятын алаң асыр жерін аппаған батыр бабамыздың бір ұлы дүниеден өткен екен. Атамдатсаң атамдат, ботамдатпаш демейді ме қазақ? Әкемен шеше қайса анашым, әкешім деп қимасаң да кішкене жарасындау деп өзің ұйғарасың. Ал бірақ ұл мен қызың кетсе, алдыңда жас балаң кетсе, қайғыр одан да ауыр болады. Алла сондайдан сақтасын. Сол ерден деген батыр дүниеден өтіп, сол ерденнің басын зиярат қылғанымда, тарихын оқиш ерденнің дегенде бір ұлы қайтыс болып, ерден батыр теріс қарап жатып алған екен. Анау келіп көңіл айтады, мынау келіп көңіл айтады. Сонда бір шайыр бабамыздың айтқан сөзі, біздің бабаларымыз хадиси құдсиден, шариғаттан, Құраннан сөйлеген, мен соны айтып келе жатырмын әлі күнге шейін. Сонда ерден батырды келіп жұбатқан екен. Хей ерден, басыңды көтер жерден, әкең Сандыбайда өлген, жақсылық пен жамандық жұбай дейді, әр қашан қуанбаңдар ұдай дейді. Алла Тағала берген өлім қазаға сабыр етпесең, Хақ Тағала ашуланып былай дейді, қылыш алып шапсын дейді, мылтық алып атсын дейді. Алланың берген өліміне сабыр етпесе, Алладан басқа құдайды іздеп тапсын дейді деген екен. Сонда басын көтеріп, маған керек осы еді ғой, бағанадан қайда жүрсін деген екен. Міне ағайындар, сондықтан біз баршамыз көңіл айтып кеттік,
көңілімізді қабыл алыңыздар иншалла. Пайғамбарымыз сайсам хадиси құдси бар, көк пен жердің ішінде орын жоқ, шығып кетсін, басқа құдайды іздеп тауып алсын, Алланың берген өліміне сабыр етпесе деді. Иншалла. Арттарыңыздан жаңа Абжаппар ағамыз жақсы айтты. Осы Сансызбай ұстазымыздай, Яхия қаридай немере болса, ертеңгі шөберелеріңіз қари болып жатса, 10 адамнан әулетіңізді жетектеп тұрып жәннатқа кіргізеді. Жетектеп жәннатқа кіргізеді ағайындар. Сондықтан оқытыңыздар, кеш емес, бәлкі ертең кеш болып қалмасын. Ал енді сөз кезегін Сансызбай ұстазымыз өзінің отбасымен, мынау ағаларымен ұйғасып, сіздерге рахметін айтамыз деген екен. Кәне бисмилла. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахир-раббиль-аламин. Вассалату вассаляму аля сайидина Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям. Ассаламу алейкум, құрметті ағалар, апалар, бауырларым, ұстаздарым. Мен алхамдулилля әріптестер бәріңіз келіп дұға қылып жатсыздар. Дұғаларымызды Алла қыла қабыл қылсын. Бәріміздің өткен әруақтарымызды, марқұм марқұмаларымызды Алла қыла өзінің рахматына алсын. Пайғамбарым Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламға Жабраил Амин келіп айтады. Білесіздер, Жабраил алейхиссалам бұл бүкіл пайғамбарларға Алла қаланың уахиын алып келген періште. Мусаға Тауратты, Дауытқа Заборды, Исаға Інжілді, пайғамбарым Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламға Құран-ы Кәрімді Алланың әміріменен Алланың уахиын алып келе тұрған аспан әмині сенімдісі келіп пайғамбарым Мухаммад алейхиссаламға айтады: «Я Мухаммад, иш машид». Ей Мухаммад алейхиссалам, қалай өмір сүрсең, солай өмір сүр, сен бірақ бұл дүниеден өтесің. Не істесең, соны істе, бірақ Алланың алдында жауап бересің. Кімді жақсы көрсең, соны жақсы көр, бірақ одан сен ажыраласың, айырыласың. Білгін, момынның шарафы ол түнде тұрып тахаджуд намаз оқуы. Момынның азиз болуы біреуден бір нәрсе сұрамауы деген екен. Міне, Абжаппар өкем айтты жаңағы. Атам апарып Абжаппар өкеме таныстырғанда сөйтіп ілім оқимыз деп, ол 90-шы жылдар еді. Құдайға шүкір, ағамыздың ұстазымнан көп еңбегі бар. Алла разы болсын. Сонда пайғамбарым саллаллаху алейхи ва саллям хадисте айтады ғой: «Узкуру махасина маутикум», өткендеріңнің тек қана жақсылығын еске алыңдар деп. Сонда атама келіп: «Ата, мынау өзімнен кейін екі қарындасым бар, Шынар, Шолпан деген. Осыларды да оқуға алып кетейін, Шолпанды дегенде атам марқұм айтқан: «Екеуін алып кетпейсің, екеуін алып кет» деді. Бірақ кімге нәсіп етеді? Ал біреуге нәсіп етсе, оның қадіріне кім жетеді? Оны бір ғана бір Алла біледі. Қадіріне жеткен адамды Алла тағала қадірлейді, ал қадіріне жетпеген адамның ол өзіне несі әрдеде кеш емес. Бұл дінді оқу үшін есіктің бәрі ашық. Таңертең тұрып, ең бақытты күндер екен қарасақ, таң сәріде ауыз бекіткенде әкең мен шешеңнің алдында тұрып, ауызды бекіту, әкең мен шешеңнің алдында отырып, солардың дұғасына қатысып, ауызды ашу, бұдан өткен бақыт жоқ екен. Таң сәріде тұрып, ауызды бекітіп атқанда, атам апаммен бірге Юсуф алейхиссаламның қыссасын айтып беретін. Олар сүйсініп тыңдайтын еді. Бірақ не? Бұл дүние сонда екен. Бұл дүние сол қуаныш менен қайғысы, қызығы менен қиыны бірге келе тұрған нәрсе екен. Пайғамбар алейхиссаламды еске алғанымызда өзімізді алхамдулилля жұбатамыз. Жетімдер жетімін деп, ата-ананың мейіріміне тоя алмай қалдым деп жыламасын. Пайғамбар алейхиссалам ананың құрсағында болғанда өзінің әзиз әкесінен айырылды. Енді ананың мейіріміне,
kuşlar bop durganda, 6 yaşında özünün tuğan anasından ayrıldı. 8 yaşına gelgende atasından ayrıldı. Kıyın jağıday bop durganda özünün jubayı Hadişa anamızdan ayrıldı. Perzentlerinden ayrılgandar, perzentimden ayrıldım öp jılamasın, Peygamber aleyhisselam ol jubatuşu közünün tirisinde özünün 3 ulunan 3 kızınan ayrıldı. Sonduktan Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz aytadı: "Vela nabluw annakum bi şey'in min el-havfi vel-cu'i ve naqsin min el-amvali ve'n-nufusi ve's-semerat ve beşşir's-sabirin." Biz senderde sınaymız. Bir nersemen, joqtuk men, yemiş yedeklerinde kemitu menen, maldarında azaytu menen, tuğan tuğskandarından ayru menen. Osunday kıyındık jetkende sabır kılışı penderlerge kuanışkı var bir. Alladine ize asabatun musibatun, olarga bir kaygı kasret kigende, karu inna lillah, biz Allah'ın mülkümüz. Hiç kim bu dünyaya öz erkimden kelmeydi. Hiç kim bu dünyadan öz erkimden ketpeydi. Biz Allah'ın mülkümüz. Biz Allah'a kaytamız dedi. Ulaike aleyhim salavatü min rabbihim ve rahme. Mine onlarga Allah'ın rahmatı kengşiligi buladı. Mine onlar tura joldagılar dedi. Mine ötkenderimizge son içinde atanama Gulhan apama Allah Teala rahmatını jalsın. Anam da kansa okuğa baram degende hiç kanday karşılık kılmay. Kiyimde juğup akşamızda jağağı bağıratırlan jastıkın asına koyup koyatın. Mınav 97 yılı kegen gezde bir karız bop geldim. Ülünüp ketsem degende apam turup so gelde mına Na Tülügen ağam bar, Jarılhasın ağam bar, Serkbey ağam bar. Mına bala okuğa getet dep, sol jerdegi koydun, 80 koydu satkızıp, sol pulun mine inşallah Allah yoluna mine jumsağan edim. O kisige mine kizmet ete almay kaldık endi. O kisige mine ustazlarımızın aytuu menen, jigittердин эси менен, мына шакирттерimiz менен, бир артисттерimiz менен бирге, биргеликте алхамдулиллах. Ақтөбенің жамааты, жігіттермен бірге үлкен нәрсе анамды қажылыққа апарды. Соған бір өзіме бір жұбатушы. Қажылыққа барған кезімде алдын бір жамылдың бір жігіті аға келіп жылап келді. Рахымжан деген. Аға неге жылайсыз дегенде айтады: "Байтуллаға барып Маққаны Baytullah'ına tavaf kuluğa çıkan edim. Bir adam kalaskiye salıp anasını aynaldırıp atırken sonunda ayettim. Bağırım, bana anandı men de bir aynaldırayınca mağanda savap olsun işte dedi. Sorağın edim, berdi dedi. Kalaskini ıstakan kezde men yeğirep jılay verdim dedi. Men de mal mülük boldı. Bırak Kudayım ağan akıl vermedi. Atanamdı men kajılık kalıp gelalmadım. Atanam ketip kaldı. Endi öz ağasın ağıl almağan, özge biriudun ağasın jağalayıp dep, öz atanamdı osunday kizmet et almay, biriudun atanası mağan tansıp bop atkanına jılaymın dep öksüp öksüp sonu aittı. Osı nersen aytkanımda jürüğünde imanı var, közünde otu var jigitlerdin köbü atanası nege apardı, kajılıkka apardı. Mına kürmetti jamaat. Ен үлкен нәрсе Құранға қарасақ, Аллах Тала өзіме бойсын, Расулыма бойсын десе, және де не дейді? Ва қада раббука алла таъбуду илля ияху ва бил валидайни ихсана. Алла үкім қылды, бір ғана өзіне құлшылық қылуды, және де ата-анаға жақсылық қылуды. Мен ата-анасы бар адамдар бақытты. Сондықтан бұның қадіріне жету керек. Өзіміздің ақынымыз білесіздер Майлы Қожаны бір састыру үшін айтқан екен. Сүйген жар татты ма, ұрпақ татты ма, жоғалды ана татты ма,
jen tattı ma degen eken. Sonda aytkan eken Maylı Koca. Ömürdü oylasan jar tattı. Urpağındı oylasan ul tattı. Şarigatı oylasan ana tattı. Bile bilsen bärinen jan tattı degen eken. Sonda mına hürmet jamaat kelgendiriñizge köp köp rahmet mına. Ustazlarımız kep oturmun inşallah. Şagirdlerimiz kep oturmun. İmamlarımız mına inşallah. İlimdi bolsa da kişi fiildik menen ustazımız deydi. Mına birgelikte mına inşallah kızmet etip atır mına. Batırbek bawırımız mına. Bul da inşallah özünün anasınday barlık mına dostlarım kaygırıp mına anamızga dua kılıp atır. Allah kıla kabul kılsın inşallah. Barlığınız inşallah jaksılıktarınızda, toylarınızda bolayık. Birgelikte inşallah bärimiz hajlıkta bolayık. Allah kıla bärimizde tek kana mine jaksılıkka jinasın. Kegendelerinizde mine kuda bolsın. Jegjat, agayın, tuğuz, dostlar. Yine sizlerge aytamın. Köp, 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 köp rahmet. Bärinizden Allah kıla razı olsun. Assalamu alaikum ve rahmetullahi barakatuh. Rahmet ustaz, Allah razı olsun. Ölümden kutulmaysın kaçsan dağı. Akenden arstanday assan dağı. Allah'dan şını menen jarlık gelse, yıldız da jerge tüsür asman dağı deydi. Öldü dep barma, ölümün dep bar deydin kazak emes bedik. Al endi dastarkanımızga bata kılayık. Kur'an okup sonan gün inşallah as mazirin jabık dep jarıyalayık. Bismillah. Al Kur'an'da mınav Abdüjappar ağamız jaña aytıp ketti koy. Елбасының жолдауымен Дін Мұхаммед бауырымыз қажылыққа барып келген. Неге? Себебі бұл да осы Абдіжаппар ұстазымыздың қари болып шыққан ұлының бірі еді. Тұңғыш ұлдарының бірі, міне қараңыздар. Сондықтан осындай қып баланы тәрбиелесеңіздер қандай нұр үстіне нұр болады. Қарыларымыз Құран оқиды, ағамыз батасын береді. Міне дастарханымыздың батасын қана бисмилла амин. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار الله أكبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
الإسلام وأيت من أيد الدين وخذ من خذ الإسلام وكبت من عاد الدين فانصرنا على القوم الكافرين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اغفر لي ولوالدينا ولأستاذنا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك مجيب الدعوات ورفيع الدرجات فمنزل البركات وقاضي الحاجات ربنا كريم وخلقان قراندار أشلغان أمر مربنا خيمن كرلار قلنغان إحسان داردن سواب دارنن بارن تنرم سنسويلاردن أتعناسم Gül hanım anamızğa, Qurban ağamızğa, onun atana, ahrabalarının bärine, jäne qol jazıp otqan başlarımızın ötkenlerimizde bahraman aylağın Tangrım, qabırların qiyametke şeyin nurğa bölüngün Tangrım, jannet baxşalarından bir baxşa boluların nasip qaldırğın Tangrım, qiyametke şeyin Gül hanım anamızdan, Kurban atamızdan ırpaqlarından salıq perzentlerdi. Üzbegin Tangrım, qanday niyetpen ihsan qıbildi şaqırıp ihsan qılğan sadaqa qılğan bolsa, niyetlerin qabıl qıl, muratlarının hasıl qıl, eki dünya yüzlerin jaraq qıl Tangrım. Köngül aytuğa şaqırğanğa kelgen qonaqlardan da Tangrım, otbaşlarına aman esen Jarıq yüzbenen baruların, eki dünyanın jaqşılıqtarın körülerin nasip kıldırın Tangrım, sen razı boğan, senden razı boğandardın, jolunan jürüdü barşamızga nasip kılgan Rabbim. Rabbim, beş vaqıt namazımız ben, imanımız ben, orazamız ben, hajlığımız ben, jäne
Salık ırpaklarımız ben senin alnına barımızda barşamızga nasip kıl. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi tammim, tammim, tammim bil hayr. Allahu Ekber. Allah Teala kelgen kadamlarınızga salaptan jatsın. Yende osu Sansızbay Şohanıptarımızdın, mına tölügen ağalarımızdın, Cahbay Serkan ağalarımızdın, karındaslarının, ul kızlarının avletine tek kana jaksılıkka gelimizi jatsın Allah. Kelgen kadamlarınızdın inşallah Allah Teala savaptan jazıp, жол апатынан, түрлі апаттан сақтап, бала шағаларыңызға сау-саламат, қауышуларыңыз нәсіп етсін. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Ахиретімді ойласаң, жұмадан қалма. Қасиетін айт жұманың сұраған жанға. Бұ дүниеге құл болып кетуден сені Құлшылық қана құтқарар мына жалғанда Ақыретіңді ойласаң жұмадан қалма Үмітің болса жұмақтан жұмадан қалма Өткінші өмір өйткені сынақ адамға Намазың қорған болады ең алды менен Мәңгір мен мүңгір қабірде сұрағаларда Үмітің болса жұмақтан жұмадан қалма Қиямет күні сөз таппай тұралағанда Рахым күтсең Алладан жұмадан қалма Ертегі емес ешқандай ертеңің үшін Тура жол көрсетіп тұр ғой Құран адамға Рахым күтсең Алладан жұмадан қалма Алла Арналған тір адамдарға Құранға күмән келтіріп күнәға барма Алла алдында бәрі де жауап береді Бай мен кедейде надан мен ғұламаларда Құранға күмән келтіріп күнәға қалма Қиналғанда су таппай сұрабаларға Тозақтың қорқсаң отынан жұмадан қалма Тіршілігіңді өткізсің құл жұлық бенен Жұмақтың нағыз түріне шығарады Алла Тозақтың қорқсаң отынан жұмадан қалма Өмір мен өлім алмасқан мына заманда Өлместің тапқан дәрісін бір адам бар ма Бес уақыт намазыңның қайнар бұлағы Жұмадан қалма, бауырлар жұмадан қалма Жұмадан қалма, бауырлар жұмадан қалма Ойласаң жұмадан қалма Үмітің болса жұмақтан жұмадан қалма Рахым күтсең Алладан жұмадан қалма Тозақтың қорқсаң отынан жұмадан қалма Жұмадан қалма бауырлар